Мемлекеттің мызғымас бірлігі мен әр азаматтың еркіндігінің кепілі ата заңға биыл 18 жыл. 1993 жылы қаңтардың 28-інде тәуелсіз мемлекетіміз тұңғыш конституциясын қабылдаған болатын. Бірақ уақыт өте келе тұңғыш конституцияның кейбір тұстары нарықтық өзгерістерге сәйкес болмай шыққаны байқалды. Араға 2 жыл салып қолданыста жүрген қазіргі ата заң қабылданды. Осыған орай бүгін Алматы қаласының әкімшілігінде 30-шы тамыз республикалық конституция күніне арналған қалалық конференция өтті. Жиында сөз алған қала әкімі ата заң қабылданған күннен бері шаһардың экономикасы ұшқан құстай жылдам көтерілгенін айта кетті. Осы жылдар ішінде конституция мемлекеттік басқарудың тиімді тетіктерін қазіргі заманғы демократиялық саяси жүйені қалыптастырып, азаматтардың барша құқықтары мен бостандықтарын қамтамасыз етті. Республикалық маңызы бар конференцияға қаладағы елеулі азаматтар толық жиналды. Түрлі сала өкілдері еліміздің өткені мен бүгінін өз мамандығы бойынша баяндады. Бұқаралық ақпарат құралдары атынан Айқын газетінің бас редакторы Нұртөре Жүсіп ата заң қабылданған жылға жұмыстарына қаншалықты маңызды болғанын айтты. Келешекте бұл елдің қазақ елі деп аталатынын мәлімдеді. Осы сөзге бір көбірек тереңірек мән берсек дейін. Өйткені білген жанға бұл үлкен мақсат, үлкен меже. Бүкіл елдіктің азды аталарымыздың, бабаларымыздың аңсары, арманы осы сөзбенен түйінделеді. Егеменді ел болғанымызға 22, ата заңның қабылданғанына 18 жыл толған кезде мемлекеттік тілде сөйлеу туралы айтылған бір ауыз сөзден кейін өзге ұлт өкілдері де қазақша сөйледі. Солардың бірі Нұр Отан Халықтық Демократиялық партиясы Алматы қалалық филиалы төрағасының орынбасары Станислав Конкуров. Ол мемлекеттік тілді жетік білетінін көрсетті. Біздің отанымызда қазақ халқымен бірге жүздеген ұлт өкілдері ынтымақты өмір сүруде. Билік бойындарда қоғамның барлық саласында еңбек етіп, ел тұрмысын бірге өркендетуде. Елбасы атап көрсеткендей, бұл біздің ең басты жетістігіміз, теңдессіз байлығымыз. Конституция қабылданған күн мемлекеттің басты мерекесі ретінде бекіді. Негізгі заң болашақта еліміздің дамыған мемлекеттер қатарынан лайықты орын алуына тұғыр болады. 1995 жылғы 30 тамызда жаңа ата заң қабылданғаннан бері тұңғыш конституцияның мәтіні мемлекеттік мұражайда сақтаулы тұр. Ал биыл 30 тамыз күні Алматы қаласында үлкен мерекелік шара ұйымдастырылады. Жұма күні таңғы сағат 10:30 Республика сарайының алдында концерт болады. Ол кешкісін ән фестивалімен жалғасады. Мереке күнінің соңы көздің жауын алатын отшашумен аяқталады. Аршын Кемелжан, Әл-Фараби Кузнецов, Алматы телеарнасы.